Шекарадағы шу басылған сияқты. Қырғызстан мен Өзбекстан арасындағы жағдай қазір қалыпқа түскен. Бірақ күшейтілген режимде бақылау жүргізіліп жүр. Бұл туралы Қырғызстанның шекара қызметі хабарлап отыр. Олардың айтуынша, ара қатынасы ушықтырмай қауіпсіздікті сақтауға күштен мүмкіндікте жеткілікті. Естеріңізге сала кетсек, өткен аптаның аяғында өзбекстандық тарап шекараға 2 брондалған техника мен сарбаздарын еш себепсіз шығарған болатын. Айырқалпақ тағайын себебін түсіндіру жөнінде хат жолдағанмен ала тақиялардан әлі күнге жауап келмеген. Екі жақты келісім бойынша әскери техникалар мемлекеттік шекара шебінде болмауы тиіс. Ресми Ташкент бұл қадам Наурыз кезіндегі қауіпсіздік үшін жасалғанын айтқан, бірақ бұл жауап қырғыздарды қанағаттандырмай тұр. Это надо сесть за стол переговор, между путем надо решить. Мұндай мәселені бір жерге бас қосып, бірлесе талқылап, бейбіт түрде шешу қажет. Егер бұлай жалғаса берсе, біз екі аумақтағы бекетті жауып тастаймыз. Салдарынан Өзбекстан азаматтары кіре алмайды. Сондықтан кездесіп, ақылдасуға шақырамын.